Назар аударыңыз, 1-ші ақпаннан бастап 2006 жылғы үлгідегі теңгелер айналымға түспейді. Бұл туралы Қазақстан ұлттық банк қызметкерлері хабарлады. Жалпы жоспар бойынша 2020 жылы мерзімі толық аяқталуы тиіс ақшалар неге 2021 жылға созылды? Бір айта кетерлігі, қолданыстағы барлық ақша емес санаулы теңгелік банкноттар ғана ауысады. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Қазақстанда 2006 жылғы үлгідегі 2000, 5000, 10000 теңгелік банкноттар айналымнан шығарылады. Яғни 1 ақпаннан кейін олар заңды төлем құралы ретінде қабылданбайды. Бекітілген теңгелердің мерзімі 2020 жылға дейін ауыстырылуға тиіс болған. Бірақ елімізде жарияланған карантиндік шектеулердің әсерінен облыс аумағындағы аудандар және қала тұрғындары, оның ішінде зейнеткерлер, көпбалалы аналар және тағы да басқа санаттағы азаматтар белгілі себептермен жиған ақшаларын айырбастай алмаған. Қазақстан ұлттық банк филиалдарына түскен дәл осындай өтініштердің келуінен 2006 жылғы үлгідегі номиналдарды қабылдау уақыты 2021 жылдың 1 ақпанына дейін ұзартылды. 2016 жылдың қазанынан бастап 2020 жылдың 5 қазанына дейін 4 жыл бойы ұзартылып келді. Ендігі ескі үлгідегі банкноттарды ауыстыру, мына Шымкент қаласындағы ұлттық банктың тек қана жеке тұлғаларға ұлттық банкке келіп ауыстыруға болады. Оның мекен жайын, ұлттық банктың мекен жайын және байланыс телефонын ұлттық банктың сайтынан көре аласыздар. Осы ескі үлгідегі банкноттарды осы 2021 жылдың 1 ақпаннан кейін ауыстырылу тоқтатылады. Оға дейін келіп, ауыстырып, үлгеріп қалыңыздар. Тағы бір айта кететін жайт, қолтаңба бейнесі бар 1000 теңгелік банкноттар 28 ақпан күні жарамдылық мерзімі аяқталады. 2006 жылғы үлгідегі номиналдарды айырбастау Қазақстан ұлттық банк филиалдарында ғана жүргізіледі. Қосымша сұрақтар туындаған болса, ұлттық банктің 1477 байланыс орталығына хабарласа аласыздар. Әйгерім Орынбасар, Ғалымжан Маматов, Айға қоғамдық телеарнасы.